шымкентте көлік жүргізушісінсіз басқаруынсыз өзі жүріп кеткен бес адамның өліміне себепші болған автобус оқиғасына қатысты сот отырсы басталды тергеу қортынсы бойынша 49 жастағы автобус жүргізушісіне жол ережесін бұзды және көлік басқару барысында адам өліміне себепші болды деген айып тағылып отыр айтуларынша сот басқармасында өз кінәсін мойындап болған іске өкінетінін айтты ол бес баланың әкесі естеріңізге сала кетсек жан түгершігерлік оқиға осы жылдың сегізінші сәуір күні болған еді аялдамаға тоқтаған автобус жүргізушісінің басқаруынсыз жүріп кетіп жолдың қарсы бетінде тұрған бірнеше адамды таптап өткен болатын салдарынан бес адам сол жерде тіл тартпай кетті ал қайғылы оқиғадан аман қалған жалғыз адам дариға сейдалиева жол апатынан соң мүгедек бол қалды оның ата анасы қыздарының денсаулығы үшін кінәлі тараптан 6 миллион теңге моральдық шығын талап етуде